әліпби деген тілдің негізгі дыбыстарына арналған таңбалардың жұмағы. Неғұрлым тіл дыбыстарына мол жетсе, арнаған дыбысқа дәл келсе, оқуға, жазуға жеңіл болса, үйретуге оңай болса, заманындағы өнер құралдарына орнатуға қолайлы болса, соғұрлым әліпби жақсы болмақшы депті. Ахмет Байтұрсынұлы 20-шы ғасырдағы қазақ рухы мен мәдениетінің көшбасшысындай болған тұлға халық үшін оның өсуі мен өркендеуіне толассыз еңбек етті. Басқасын айтпағанда тарихы бар болса да, құрамы ажыратылмаған тілімізді ғылым деңгейіне көтеріп берді. Қазір қолданыстағы барлық ғылыми анықтамаларды бөліп, анықтап, орнықтырған сол ахаң еді. Сөзімізді Ахмет Байтұрсынұлынан бастап отырғанымыз бекер емес. Өткен ғасырдың 20-шы жылдарында ғалым төте жазу таңбаларын пайдаланып, жаңа әліпби ұсынған еді. Жаңа емле әдісі қазірдің өзінде Қытай қазақтарының қолданысында бар. Ахаң салып кеткен сара жол әдісімен қазақ қоғамы латын әліппиінің тағы бір нұсқасын ұсынды. Екінші нұсқаның авторы бүкіл халық, ғалымдар, жұмыс тобы. Өйткені мына дәйекше мәселесі бұл кезінде Ахмет Байтұрсыновтың өзі аманаттап айтып кеткен. Дәйекшені пайдалануды ұмытпау керек. Енді ол кезде ахаң дәйекшені әр, мысалы, жіңішке дыбыстың әріптің жанына қоймаған, мысалы, сөздің басында бір дәйекше тұрса, онда бүкіл сөз, мысалы, жіңішке айтылады деген. Сондай бір принциптер болған. Яғни дәйекше, апостроф бұл, және клавиатурада бар, бірден кәдімгі бас жіберсе, ол өзі шығады. Бұл нұсқа 32 әріптен тұрады. Қазақи ә, ө, ү, ың сияқты дыбыстар көмекші таңбалармен белгіленген. Олардың саны 9, қалған 23 әріпті латын алфавитінен алып отырмыз. Бұл жолы X және W жоқ, ал латынның С таңбасы бізде апостроф пен Ч дыбысын беріп тұр. Әліпби құрастырудың үш жолы бар өзі. Бірінші жолы ол анау бір дыбысқа бір таңба деген жолы ол. Онда жаңағы кейбір таңбалардың көмекші таңбаларының үстінен қойылады. Ол ана дыбыспен бірігіп тұрады өзі, бір таңба болып тұрады ол. Екінші жолы таңбаларды қосақтап беру. Өткен жолы қосақтап бір жобасы таныстырылды ғой, оны көпшілік қабылдамады. Неге қабылдамады? Бұл жерде психологиялық жайт бар өзі. Біріншіден халық көпшілік бір дыбысты бір таңба соған үйренген. Ана қосақтап берген деген олардың көзіне есі көрініп қалды бір. Екінші, бір дыбысқа бір таңбамен жазып үйренген. Енді екі таңба жазу деген ода кәдімгі еңбекті керек ететін. Лингвист Әлімхан Жүнісбеков кез келген әліппидің өз кем-кетігі болатынын айтты. Қай амалды қолданбасаң да, емле ережесін құрастырып, ол көпшілікке жол тартып қолданысқа еніп кеткенше қиындыққа жолығып отыратынымыз аян деді. Сондықтан елбасы осы елге тіл тұтынушыларға ыңғайлы болсын деген ниетпен шешім қабылдап, бір басқа жеңілдеу, ыңғайлау деген тәсілді қолдануды қазір мақұлдап отыр. Бұл дәйекше. Дәйекше деген бұл екі әріптен көрі бұл жеңілдеу қабылданады. Бірақ бір өте бір маңыздағы бір мәселе бар. Кеше президентіміз ашық айтты. Қазір біз бұны талқылаймыз, қазір біз бұны мақұлдаймыз, бірақ бірден бекітіп іске асырамыз деп ойламаңыздар. Бұл қайтадан елге, халыққа, жұртшылыққа ұсынып отырған жоба. 2022 жылы бірінші сыныпқа баратын бүлдіршіндер сауатты латын әліппиімен ашу керек. 2025 жылға қарай мемлекеттік іс қағаздар латынмен жазылуы тиіс. Президент келер жылдары атқарылуы қажет міндеттерді жүктеп отыр. Ал таяу уақытта көпшіліктің қолдануына ыңғайлы болатын әліппиді қабылдамақпыз. Мемлекет басшысы ғалымдармен кездесіп, нақты тапсырмалар жүктеді. Өз ұсынысымызды айтты, ғана жерде бір жетпей тұрған қазақтың бір төл дыбыстары бар, бір дыбыс бар әсіресе. Соны енгізсе қалай болады деген ұсынысты кеше айттық. Елбасы бұл ойланатын нәрсе екен деп қалды. Тілімізде өте жиі кездесетін дыбыс, бірақ мына орыс тілінің ықпалыменен өзіміз, қазақтар өзіміз соны жатырқап қалдық. Ол әлгі ауа дегендегі
қысқа у, оларына созылыңқы емес. Ғалымның айтпағы қазақи у дыбысымен кириллицадан енген удың аражығы алшақ. Кирилл алфавитінде ол дауысты дыбыс екенін, созылыңқы айтылатынын білеміз. Мысалы, ауа, бау, тау, бауыр, жауын сияқты сөздерде у дыбысы дауыссыз. 42 әріптен құралған орыс қазақ әліпбиінде бұл дыбысқа сай келетін таңба болмағандықтан біз кирилдің таңбасымен белгілеп жібердік. Сондықтан да мен мынандай нәрсені ұсынып жүрмін, сауат ашуды бастау керек. Сауат ашу дегенде әліпби сауатты ашу керек. Ана өзіміздің кесетіп тұрған әліпби дыбыстарымызды көпшілікке оның не алған дыбыс екенін, қандай дыбыс екенін, қай жерде пайдаланылады, соның бәрін кәдімгі көрсетіп, тәптіштеп шығуымыз керек. Сол мәтін тұрған күйінше неге өтуге болмайды, латын әліпбиіне өтуге болмайды. Біз ол мәтіннің ішіндегі кәдімгі таратып, әрбір дыбысты өз орнына қоюымыз керек. Өйткені өткен жолы екі таңбаменен бір дыбыс берді деп жұрт дүрлігіп кетті. Ал мынаны байқамаймыз. Біз бір таңбамен екі дыбыс, үш дыбысты беріп келдік. Мына орыс несінде и таңбасы екі түрлі айтылды. Ы мен қысқа и-дің тіркесін береді. Әмен жіңішке идің тіркесін береді. Лингвистің мәліметінше 1940 жылға дейін қолданыста болған латын әліпбиінде қазақи у дыбысын ви таңбасымен белгілеген екенбіз. Әдістемеде оны в деп емес, қысқа у деп оқытқан. Екінші нұсқаға келетін болсақ, екінші нұсқада көбірек бізге икемделген. Яғни бұл жердегі негізгі принцип көрініп тұр, бір дыбысқа бір әріп келіп отыр, сәйкес келеді деген. Бірақ осының бәрін алатын болсақ, біздің тілдеріміз ноқаттардан тұратын сияқты болады да, сыртқы көрінісі, жазылу реттілігі, содан кейін барып осы ғалымдар тіл білімі институтының зерттеулеріне қарасаңыз, олар бірнеше жыл зерттеген, сол кезде олар айтқан, уақыт тиімділігі деген бар дейді. Және бұларды оңай жазу, адамның жазып отқан кезде энергиясының көп кетпеуі осыған кезде. Осында диграфтарды жазған кезде уақыт тиімділігі сақталмайды, біз көп уақыт жазамыз. Ал апострофты жазған кезде, жаңағы ноқаттар арқылы жазған кезде, ол кезде менің ойымша қуат тиімділігі онша болмайды. Тіл маманының айтуынша, ноқаттары бар әріптерді компьютерден тергенде уақыт кетуі мүмкін. Ал тез жазылса, қате жіберілу ықтимал. Десе де, араб әліпбиі көптеген ноқаттардан құралғанын білеміз. Алфавит ғасырлар бойы келе жатыр. 2005 жылғы жүргізген зерттеулер бойынша, біздің тілімізде, қазақ халқында, қазақ тілінде, қазақ халқының атауларында, есімдерінде 75% араб текті есімдерден келеді. Олардың бәрінің қазір әр түрлі жазу үлгілері бар. Батыстарда көбірек сөздің басындағы мен келеді сөздер. Орталық оңтүстік Қазақстандарда араб тілінен, парс тілінен келген енгендер сөздердің бәрінде сөздің басындағы мен емес, амен келіп отыр. Біз сол бір ғана сөз. Солардың барлығы бір ізілікке түседі. Мысалға, ғалым деген сөзді алайық. Немесе мөлдір деген, біз ол газетте жазылды, көп айтылды, мөлдір деген бір есімнің 11 нұсқасы бар екен. Мөлдір, мысалға, өмен жазылады, өмен жазылады, өмен жазылады. Ал егер біз қазақ тілін осылардың бәрін бір латын графикасына көшетін болсақ, осында есімдердің барлығы, оның артында негізінен сөздер жатыр, жекелеген сөздер. Осылардың жазылуларының бәрі бір ізілікке түседі деп ойлаймын. Бір сөздің әр қилы жазылуы, әр түрлі айтылуы тілді бұзады. Бұл ретте тіл жанашырлары латын әліпбиіне көшу керек екенімізді құптай, яғни уақыттың талабы бұл. Сонымен қай алфавитті қабылдағанымыз дұрыс? Ендігі кезекте соны анықтап алуымыз керек.